Маңызды жаңалықтардан бастайық. Балаларын өртеп жіберген атанаға қатысты қылмыстық істің соңғы нүктесі қойылды. Сәбиді азапта өлтірген үшін өгей әкесі 23 жылға, ал қылмысты жасырған анасы 6 жылға сотталды. Бұған дейін жаза өтеген ерлі зайыптылар сот шешіміне сай, ішімдікке тәуелділіктерінен де емделетін болды. Екі жасар Эвелина Драганды өз қолдарымен өлтірген отбасыға қатысты сот отырыстардың біреуінде қалт жібермеген тілшілер соңғы процеске де біргісідей қатысты. Жантүршігерлік оқиға қоғамды елең еткізген, бірақ азаптап өлтіріп, қыздарының денесін пешке өртеп жіберген атана қыңқ етпейді. Исламхан Есенбаев баланың өгей әкесі Владимир Зеленыйды 23 жылға соттады. Ол жазасын ерекше тәртіп режимдегі колонияда өтейтін болады. Бірақ сот шешімі бойынша алғашқы 5 жылын Зеленый түрмеде отырады екен. Ал сәбидің анасына 6 жылға жаза кесілді. Ол қылмысты жасырып қалған үшін кінәлі деп танылды. Жазаларын өтеу барысында қозғашық, ішімдікке тәуелділіктерінен де емделмек. Сондай-ақ сот алқасы Драганға қатысты істі жеңіл желпі тексерген үшін прокуратура мен тергеу органдарына да жеке үкім шығарды. Стороны жалобу на частное постановление адресованы в судебную коллегию по уголовным делам Карагандинского областного суда, присылайте в наш адрес. После чего указано частное постановление вместе с материалами уголовного дела будут направлены в судебную коллегию по уголовным делам Карагандинского областного суда для рассмотрения по существу. Еске салсақ, қос айыпкер де осыған дейін істі болғандар. Ильяна Драган шамалған түзеу мекемесінде өзінің әжесін өлтірген үшін жаза өтеп шыққан болатын. Оның енді екі баласы қалды. Жетімен бір жасар бүлдіршіндер қазір балалар үйінде. Ал оның азаматтық некедегі жолдасы өзге адам өлтіру фактісі бойынша бұрын жазаға тартылған еді. Сотталушылар соңғы рет темір тордан мерзімдерінен бұрын бостандыққа шыққан. Мирамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.